Пандемия қатысты түрлі шаралардың қашықтан өткізілуіне көз үйренді және тәуелсіздік күніне арналған салтанатты шарада солай өтті деуге болады. Дәстүрге сай мемлекеттік әнұран орындалып, одан кейін облыс әкімі өз құттықтауын қашықтан білдірді. Шын жүректен мейраммен құттықтаймын әрқайсыңызға. Берекелі де берекелі өмір тілеймін. Біздің аймақ өзінің еңбек порталанты мақсатқа талпынысты жоғары тұрғындармен белгілі. Бүгін табысталатын мемлекет марапат сіздер жасаған үлкен еңбектің дәлелі. Аймақтың әр тұрғынына залда және онлайн байланыста отырған әр адамға шын жүректен алғыс айтамын. Сіздермен сіздердің бойларыңыздағы жанкештілікпен елге деген сүйіспеншілік болмаса қиындықтарды өту мүмкіндік болмайтын еді. Сондықтан әр шаңыраққа бақ береке бақыт тілеймін. Мереке құтты болсын. Бұдан соң мемлекеттік наградалар табысталды. Осы күні ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың жарлығымен құрмет орденімен Екібастұз қалалық ауруханасының директоры Мұхаметқайыр Аңдосов, қалалық аурухана дәрігері Виктор Фризен наградталды. Бұдан кейін марапаттау рәсімі Екібастұзда жалғасты. Мемлекет басшысының жарлығымен Гор Электросет, Екібастұз ауысы кәсіпорындарының басшылары Майгүл Олжыбаева мен Виктория Камелединова ерен еңбегі үшін медалімен марапатталды. Сонымен қатар Павлодар облысының алғыс хаты Достығы директорының міндетін атқарушы Зәуреш Қонақбаеваға табысталды. Екібастұздың екінші электр станциясының ауысын бастығы Серік Заңов Екібастұз қаласына сіңірген еңбегі үшін белгісіне ие болды. Бұдан басқа бір топ Екібастұздықтар Екібастұз қаласы әкімінің құрмет грамотасына және алғыс хатына ие болды. Дәл сондай марапаттарын қалалық мәслихат хатшысы Болат Құсбеков та жүргізді. Салтанатты шара қала әкімінің құттықтауымен аяқталды. Еліміздің ең маңызды мемлекеттік мерекесі тәуелсіздік күнімен шын жүректен құттықтаймын. Баршамыздың отбасымыз аман, аспанымыз ашық, төрт түлігіміз сай болып, бақытты өмір сүріп жүре берейік. Түрлі наград алған жерлестерімізді құттықтаймыз. Тәуелсіздік мерекесі де құтты болсын. Еліміз дамып, халықтың тұрмысы жақсарсын.